Ажалсыз бала. Болған оқиға желісімен. Қазақша мистика. Шел ауданына қарасты бір сапқоздан кішкентай бала ойнауға кетіп, сол күйі үйіне қайта оралмады. Күнделікті ойыннан кеш оралатын балаларының бұл күні қатты кешігуі күдік тудырған еді. Бала үйге қайта оралмаған соң, ата-ана ентігі баланы іздеуге шыққан болатын. Кеш құрым боран күшейіп, бала ауыл сыртында ойнап жүріп, қасындағы достарынан ажырап адасып қалады. Әбден қорыққан бала далаға қарай үйін таппастан басқа ауылға кете берген. Түн ортасы болғанда әлі кетіп ашығып тоңып қалған бала келе жатқан бір үйір жылқының жолында ес-түссіз құлайды. Жақсы айғыр үйірін бүріге алдырмас дегендей, үйір айғыры бұл баланы басында жыртқышанға балап, осқырына кісінеп, жер тарпып, бір орында тұрмай бала жатқан жерге шауып келді. Құнанында бас біліп, есін далада қалдырмаған қасиет тайғыр, ес-түсі жатқан баланы искелеп, жыртқыш емес екенін сезді ме, әйтеуір күдігі сейілді. Айғыр қайта үйіріне шауып барып, үйіріндегі жылқыларды бала жатқан жерге қуып келеді. Үйірдегі барлық беймен айнала қоршап, бастарын балаға қарай иіп, демдерін таңға дейін жылтып тұрған. Таңертең көрші ауыл тұрғыны атпен мал іздеп келе жатып, ат шаптырым жерде өзінің айнала шеңбер жасап тұрған жылқыларын көреді. Әдетте жылқы бұрын соңды шеңбер жасап тұрмаушы еді. Биесі құлындады ма деп ойлаған. Не де болса, жақсылық қабалап үйірге қарай шаба жөнелген еді. Келіп көрсе, ортада шала жансар, өле емес, не тірі емес бала жатыр. Таңертеңсін ғана шай үстінде үйіндегі әйелінен көрші ауылдан бала жоғалып деген әңгімені естіген болатын. Осы уақытта баланың ауылдастары топ-топқа бөлініп, таңға дейін баланы іздеп таппайды. Бұл жағдайдан көрші ауылдағылар да хабардар болып үлгірген еді. Аттылы кісі баланы шапанына орап, үйіне дереу алып барады. Баланың туыстары кішкентайларының бас аман екенінен хабардар болып, қуанышта қауышты. Жақсы адам атын мақтар, жаман адам қатынын мақтар дегендей, жылқы иесінің айтуына қарағанда, жылқылардың баланы қорғап қалуға бар демін салғаны соншалықты, жердегі қалың қарды ертіп жіберген деседі. Автор Ибрагим Нұрпейіс, оқыған Эльдар Әленов. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.